Сәлеметсіздер ме құрметті білім алушылар. Сіздердің назарларыңызға электромагниттік толқындарды тарату теориясы пәнінен бейне лекциялар курсы ұсынылады. Ұсынылатын бейне материал танымдық сипатқа ие. Кәсіби дүниетаныммен және жалпы мәдениетті қалыптастыруға, сонымен қатар ақыл-ой парасатын дамытуға бағытталған. 24-ші тақырып электромагниттік толқындарды таратудың қолданбалы тұстары. Радио хабарлау және теледидар. Жоспар бойынша радио хабарлау және теледидар түсініктері, телерадио хабар тарату амалдары, телерадио хабарлаудың жиілік диапазондары, теледидар жүйелері, цифрлық теледидар, цифрлық теледидар стандарттары, теледидардың құрылымдық схемасы. Тақырыптың мақсаты радио хабарлау және теледидар мысалында электромагниттік толқындардың таралуының қолданбалы тұстарын жүйелендіру. Түйінді сөздерді пайдалана отырып, қойылған мақсатқа жету үшін жоспардағы көзделген сұрақтарды қарастырамыз. Радио хабарлау және теледидар. Әдетте электромагниттік сәулеленудің, радио толқындардың көмегімен жүзеге асырылатын кез келген дыбыстық немесе көрнекі бұқаралық ақпарат құралдарының белгілі бір ауданы бойынша алыс орналасқан аудиториясы үшін аудио және бейне контентті тарату. Қабылдаушы тарап қоғамның тыңдаушылар мен көрермендердің кең ортасы. Тыңдаушылар мен көрермендердің шағын ортасы. Тарату тәсіліне қарай телерадио хабарларын тарату бөлінеді. Эфирлік және сымды кабелдік. Эфирлік аналогты және цифрлық эфирлік теледидар. Радио хабар тарату шеңберіндегі цифрлық эфирлік теледидар. Аналогты және цифрлық эфирлік радио. Сымды тәсілі аналогты және цифрлық кабелдік теледидар, кабелдік теледидар шеңберіндегі цифрлық радио хабар тарату, сымды радио хабар тарату. Тарату тәсіліне қарай телерадио хабарларын тарату тағы да бөлінеді. Жерсеріктік. Олар аналогты және цифрлық жерсеріктік теледидар, жерсеріктік теледидар шеңберіндегі цифрлық радио хабар тарату, жерсеріктік радио хабар тарату. Жіктеу мақсатында теледидар тарату үшін бөлінген электромагниттік тербелістердің жиілік жолағы шартты түрде 74 радио арна орналастырылуы мүмкін. Және олар 5 жиілік диапазонына бөлінеді. Бірінші жиілігі 48.5 пен 66 мегагерц, толқын ұзындығы 6.19 пен 4.55 метр. Бұл бірде екі номерлі радио арналар болып саналады. Екіншісінің де жиілік диапазоны мен толқын ұзындығы берілген. Бұлар номері 3 пен 5 радио арна құрайды. Үшінші диапазонның жиілік диапазоны мен толқын ұзындығы берілген. Бұлар 6 мен 12 арасындағы радио арналар номерін құрайды. Төртінші диапазонның жиілік диапазоны мен толқын ұзындықтары берілген. Бұлар 21 мен 34 аралығында номерленеді. Бесінші диапазон мен жиілік диапазоны толқын ұзындығы берілген. Олар 35 пен 82 арасында номерленеді. Ал енді 230 пен 470 мегагерц аралығындағы диапазоны кабелдік теледидар үшін бөлінген. Интерактивті радио хабар таратуды қарастыратын болсақ, радио хабар тарату компаниясы аудио және мәтін ақпаратты бағдарламаны беру арнасына ұсынады. Бағдарламалы беру арнасынан ол таратушы DRM радио орталыққа беріледі. DRM бұл цифрлық радио хабарлау стандарты. Осы радио орталыққа хабарландыру сигналдары және арнайы сигналдар енеді. Арнайы таратушы антенна арқылы цифрлық интерактивтік радио қабылдағышқа байланыс
түзеді. Мұнда берілетін стандарттар DRM, фазалық модуляция, амплитудалық модуляция. Цифрлық интерактивті радио қабылдағыш ол компанияның орталықтың қабылдау антеннасына ақпарат түзеді, байланыс береді, SMS, арнайы сигналдар. Олар мобильді телефон байланыс операторларына немесе жерсеріктік байланыс операторларына жалғанады. Одан шыққан ақпараттар SMS қызметтер провайдері жерсеріктік ақпаратты өңдеу орталығына еніп, арнайы сигналдар қалыптастырып, яғни радиохабар тарату компаниясымен кері байланыс түзеді. Осындай радио компаниялар ұсынылатын радио эфирлер Шымкент қаласындағы, Түркістан облысында, Қазақстандағы осындай радио эфирді ұсынатын бағдарламалармен іске асырылады. Теледидар жүйелері негізінде қатар бойынша фазалық өзгеріс PAL бұл аналықты түрлі түсті теледидар жүйесі қатары 525, 576 және 25 кадр секундына SECAM жат пен дәйекті түс. Бұл аналықты түрлі түсті теледидар жүйесі қатарлар саны 625, кадрлары 25 кадр секундына. Сонымен қатар NTSC теледидар жүйелері жөніндегі ұлттық комитет Америка Құрама Штатында жасалған аналықтық түрлі түсті теледидар жүйесі қатарлар саны 525, 486 және 30 кадр секундына ұсынады. Цифрлық теледидар цифрлық сигналдарды қолдана отырып, бейне сигналды және дыбыстық сигналды кодтау арқылы теледидар көріністері мен дыбысты беру технологиясы. Цифрлық теледидардың негізі MPEG деректерін сығу стандарты. MPEG жылжымалы суреттер бойынша сарапшылар тобы. Цифрлық бейне және аудио ақпаратты сығымдау және беру стандарттары болып саналады. DTV цифрлық теледидары. Бұл цифрлық арналарды қолдана отырып, бейне сигнал мен дыбыстық сигналды кодтау арқылы теледидар көріністері мен дыбысты беру технологиясы. DVB-S және DVB-S2 стандартындағы жерсеріктік теледидар болып бөлінеді. DVB-T және DVB-T2 стандартындағы эфирлік теледидар болып бөлінеді. DVB-C стандартындағы кабельдік теледидар болып бөлінеді және IPTV және OTT. DVB-S бұл цифрлық бейне кең жолақты хабарлау, жерсеріктік T эфирлік цифрлық кең жолақты бейнені беру, DVB-C бұл кабельдік цифрлық бейне кең хабарлау жүйесі, IPTV бұл нақты уақыттағы бағдарламаларды қарау мүмкіндігін беретін интернет теледидар, OTT бұл сұраныс бойынша бейнені қарауға мүмкіндік беретін бағдарлама. Цифрлық теледидардың құрылымдық схемасына келетін болсақ, коаксиал кабельмен арнайы бөлгіш арқылы аналықты теледидар, цифрлық теледидар арнайы тіркеме арқылы экранға жалғасады. Сонымен қатар интернет желісінен енген ақпарат арнайы кабельдік модемге еніп, модемнен компьютерге, сонымен қатар арнайы роутерге байланыс құрайды. Роутер сол ортасында Wi-Fi желісін құрып, әрбір байланысы бар құралдардан Wi-Fi желісінде сымсыз ақпарат тарату мүмкіндігі қалыптастырылады. Тақырыпты қорытындылайтын болсақ, радио хабар тарату радио эфирінде сондай-ақ сымды немесе пакетті коммутациясы бар желілерде дауыс, музыка және дыбыстық ақпаратты тыңдаушылардың шексіз санына
радио аркылы берүү технологиясы. Радио хабар таратуу бирөөдөн көпкө дейин кагыйдаты боюнча, ягъни адетте алдын ала белгилүү немесе кесте боюнча бирнеше тыңдаушуга сигнал берүү менен сипатталат. Теледидар козголатын көрүнүштөрдү кашыктыкка берүүгө арналган электрлүү байланыш технологиясы. Цифрлык теледидар бул теледидар дыбысы менен бейнени бейне сигналын коддоо аркылуу таратууну көздөйтүн заманауи теледидарлык хабар таратуу технологиясы. Цифрлык теледидарды пакеттик түрдө таратуу дегенimiz таратуу станциясы бир нече сигналды алып, оларды бир сигналга немесе арнага араластырылат. Ягъни мультиплекстеу әдісі жүргізіледі. Қабылдау құрылғысы тюнер сигналдарды бөлудің кері операциясын демультиплекстеуді жүзеге асырады. Цифрлық теледидарды таратудың пакеттік технологиясы тарату жиілігі мен көлік арнасының мүмкіндіктерін толық пайдалануға жағдай туғызады. Өзіндік жұмыстарға бақылау сұрақтары берілген және әдебиет көздері ұсынылған. Ұсынылған әдебиет көздерін пайдалана отырып, бақылау сұрақтары бойынша зерделеу жұмыстарын жүргізетін болсаңыздар, сіздер тақырыпты толық меңгере аласыздар. Ал ұсынылған бейне материал сіздерге оқу үрдісінде және келешектегі кәсіби қызметтеріңізде пайдалы көмегін тигізеді. Назарларыңызға рахмет.